Келбетіне тамсанам. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Флэш және де менімен бірге бүгін Окей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Дейлин, қалайсыңдар? Сәлем достар, сіздермен бірге Бол мен Ринат достар. Бүгін аспан ашық, Майнкрафттың мобтары маған ғашық. Кеттік выживание. Достар, бүгінгі видеода, короче, біз выживать етеміз. И, короче, кім соңғы болып үй салады, сол, короче, какой-то бір наказание орындайды, ән айтады достар. Так, достар, серверге қалай кіреміз деген сұрақ пайда болған шығар. Так, енді мен қазір Java версиямен отырмын. Java және Bedrock версияның барлығына біз сіздерге описаниеда қалдыратын боламыз. Әде, сіз сетевая игра деген кнопканы басасыздар, барлық версияда осы сетевая деген игра болады. Содан кейін мына жерде по адресу можно или добавить десеңіздер болады. Давайте мен сіздерге по адресу дейміз. И осында аламыз да, төменде тұрған описанияда тұрған IP-ді аламыз. И осыны басып подключиться кнопкасын басатын боламыз. И чуть-чуть күтеміз, содан кейін біз Астана серверімізге тап боламыз достар. Опа, міне достар, кірген кездері сіздерде регистр деп тұрады, и сіздер ол жерге регистр деп былай жазып, и потом екі рет өздеріңіздің парольдарыңызды жазасыздар. Мысалға өйстіп пароліңізді қалай қоясыздар, солай жазасыздар достар. Так, енді қазір мен логин қылайын. Так, достар, енді логиндарыңызды кіргізгеннен кейін осында кірсеңіздер болады. Осы мына шыққан жердегі Астана қаласын көрсеңіздер болады, Нұр-Сұлтан қаласын көрсеңіздер болады. Немесе достар, мында голодные игры бар, Warp HG деп жазасыздар. Міне осылай. Так, осылай жазып, осылай кіріп ойнасаңыздар болады. А если сіздер выживание ойнағыңыз келсе, біздің бүгінгі видеодағыдай, онда сіздер Warp SRV дейсіздер да, осылай кіресіздер достар. Үш телепорт болған кезде достар орнымыздан қозғалмай тұрамыз, и потом біз осындай жерден шығамыз, выживанияға арналған. Ал давай бастал жігіттер, ағаш добывать ете берің. Кеттік достар. Үй салып жапсамыз да, кім бірінші салады? Иә, кім соңғы салады, сол, короче, ән айтады. Давай достар, енді үй салып бастай берейік. Так. Бекзат ән айтып тұр ғой енді. Көреміз, көреміз қазір. Ринат, өзің айтып қалмасаң болды әйтеуір. Майнкрафттың ветерандары отыр мында. Так, так. Опа, давайте сразу верстак істейміз. Так, верстак сразу қоямыз да. Так, опа. Сразу топор істейміз. Топор. Бада-бум. Мен он ағашты қолмен үзіп тастадым ғой. Қаяқта вообще верстак есімнен шығып кетті. Қара, қара, қара. Я тебе покажу. Қалай еді Так, қазір? Жерге қазамыз сразу. Бір десем, у вас Оп. права екен. Так. Топормен все равно сындыруға болады, по идее. А жоқ, болмайды. Так, потом. Оп. Оп. Қалай еді, Ема, ұмытып қалдым Спокойной мен. ночи, ребята. Ұмытып қалдым мен. Спите. Так, все, мен өзіме мына жақта так, новый кирка жасап алайын топормен. Так, жігіттер, менде неге істелмей жатыр, Ема? Қойдым мен. Что за фигня? Алло! Менде, короче, верстакқа қойдым барлығын. Бірақ менде зат шықпай тұр, топор. Қалайсыңдар, братандар? О, бір адам жүр ғой мұнда. Я, достар, сіздер де бұнда кіріп, өздеріңіздің достарыңызбен бірге ойнасаңыздар болады. Бұл Нұр-Сұлтан серверіндегі выживание. Так, қазір. Может, нан салу керек шығар. Оп. Так, жаңа верстак қайда? Оп. Херабрин жүр, достар, Херабрин арамызда. Херабрин жүр, иә. Херабрин жүр. Има, Херабрин, қорқайын дедім мен, жігіттер. Қорқпа, бауырым, қасында Ринат братандарың бар. Ринаттан қандай көмек достар? Ринат, бізді любой кезде лақтырып кетеді, сол үшін қорықпай смело жүре берейік. Иә. Басқа не пайдасы бар деймін Ринаттың да? Оп. Все, менде каменный топор осы. Жігіттер, каменный топормен бағана жұмыс жасап, уже ағаштың бәрін сындырып. Жігіттер, не ғой? Менде деревянный топор аламын ғой, а ол какой-то точка қойып тастап жатыр. Каменный топор істе, каменный емес істе. Ой, бо, камень, камень. Ағаш ат, міне екен ғой. О, достар, армандар ол, арман, төтек жазайыншы. Армандар орындалады. Мақсаттың айқын болса. Ей, мен танисың ба деп айтайыншы. Сен танымайды, сен кім танысын? Танимын десеші. Танымаймын дейді. Мына жақтан өтіп адамдар выживать етіп ойнайды екен, прикинь. Үйлер тұр мына жақта дофига. Прикинь деген қалай кетті? Ойнайды. Адам болғаннан кейін ойнайды. Сол жаңалық қой. Так. Қаяқтасыңдар сендер? Мен камень жасаймын деп, камень жасаймын деп бар ғой. А, в общем, топор жасаймын деп бар ғой. Кирка жасап кеттім ғой каменный. Ема қуып кеттім мен. Сол киркамен қайтадан қазып аласың. Е, қаяқтасыңдар, бір-бірімізді таппай қалмайық ка. Үй саламыз. Ринат оқушы деген каналын танимын ма не? Ой, менің асылым каналын танисыңдар ма не? Ой, Ринатты ешкім танымайды, қоя сал. Ринат оқушы. Ринат оқушы деп тұр ғой, болды ғой, мен танып тұр ғой. Ол оқушыны танып тұр, сен емес деп па? Так, мына үй салың тезірек. Прикинь, Дерин танымаймын десе. Қаяқтасыңдар, қаяқтасыңдар сендер? Не қыласың? Үйді қалай көрсетеміз бір-бірімізге? Кім бірінші болған қайдан Сосын білеміз? Болғаннан кейін көреміз ғой. Айқайлайтындар бар ма? Мана шыққан жерімізге келіңізші. Мен сол жерде жүрмей так. Сол жерде жүрмей так менде. Бекен көрттім мен. Все, келдім. Ринат, қаяқтасың сен? Не істейсіңдер мен қаяқта жүргенімді? Бос жер. Тихаря жігіттер сала берсеңдерші. Сала берің, пофиг. Главное, қазір үйлерің орнында тұрса болды, көрсетіңде. Мұнда Мен абориген дедің ба сен, Бека? Иә, абориген. Қазір аборигенский үй көрсетемін мен онда саған. Е, мында сетхом бар екен. Үйлеріңе сетхом қойың, болды ғой. ТП бар ма? А, все, ТП бар, бір-бірімізге ТП ете аламыз. Все, смело, любой жаққа ғой. Болды. Ой. Любой, любой бола береді үй. Сендер уже сала беріңшеші. Мен сендерді күтіп жүрмін деп ойлап қалмаң. А, ойбай, сендер мені күтіп жүрме. Так, мына біреудің үйі Так. болып жатыр менде. Оп. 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 Ой, қайсысына мотивация көре беретін? Бүгін аспан ашық, достар. Ринат маған ғашық. Үй салып, өзіне приват жасап алыпты қойшы. Ебі. Қумаш? Иә, приват жасап, екі этажды үй салып алған. Қумаш? А, все, все, понял, понял, понял. Ой, бауырым, кішкене бәріңді TikTok көріп отырамын, жігіттер, мен TikTok көріп отырамын, кешіріңдер. Ё-моё. Ойбай, ана бізді менсінбей жатыр ғой, достар. Ойнап айтайын мен жынды ма? Ринат ұтатына қатты сенімді болған соншалық TikTok көріп кетті ғой мұнда. Мен ән айтпаймын. Айта алмаймын и. Айтасың, інім, айтасың. Айтпаймын. I'm stronger, I'm smarter, I'm better. Так, мен пофиг сала беремін, достар, маған пофиг. Мынауарды қолдана берейік. Басыңа. Сенің басыңа киемге. Так, опа. Так, ойбай. Мистический дерево тауып алдым, жігіттер. Маған бетіме қарап тұр мынау. Шауып жатыр. I'm stronger, I'm smarter, I'm better. Жеген нәрсе мына ағаш менің бетіме қарап тұр. Не қарап Ей, тұр? Айтпақшы, ағаш. Дун, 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 дун деп өлең айтып тұр еще. Так, достар, мен пока ағашты добавить етеді. Мыналар не салып жатқанын білмеймін, ал мен өзімнің үйім бастап кеттім ал уже. Бір ақ алды мен. Бір ақ мен. Үш ақ алды. Менде хп полный. Мына жақта шахта болған соң, прикиньте. Прям кәдімгі. Ей, түн батып жатыр уже, үй салың. Жермен болсын сала берің, пофиг. Кім жеңеді, соған байланысты ғой бұл жерде. Біз жарысып жатырмық қой. Еба, қараңғыда қалай саламыз? Сендерге люкс үй салу керек емес бұл жерде. Ринаттың бәрі айтпақшы, уголь алып қайту керек еді. Әйтпесе қазір дым көрмей қаламыз. Так, уголь әкеліп бір зат істеп алу керек. Так, опа. Опа. Так. Бірақ мен үй салып жатырмын, мен маған қарным ашып жатыр, жүгіре алмаймын. Жалко. Мен де сөйтіп жүрмін негізі. Екеуің де лоқсыңдар онда. Ана видео түсі есіме түсіп кетті ғой, Ершат. Жаным ашты сендерге лоқсыңдар деген. Көңілдерің түсіп қалды ма? Жаным ашиды, лоқсыңдар сендер. Шошқа түсіңдер бірдеңе тап қалды. Қайсы қай жерде? Аға айтпа қойын, ә? Ары қарай жалғасын басқа сайтта біле аласыздар деп па? Сен мен кім екенімді білесің ба? Мен Қыдуамын. Чё за Қыдуа? Так, опа, опа, опа. Менің үйіме Айшуақ точно сыймайтын сияқты бар ғой, менікі 2 блоктық үй. Басын ұрып алатын сияқты кірген кезде. Так. Ой, Айшуақ 1.80 ғой. ТП барсам бола ма сендерге? Қойып алдым мен. Қара өзің. Өз үйіңді тауып алу керек қой саған. Шахтаға түсіп келу керек маған, шахтаға ше. Ой, мен шахтаға түсіп келейін. Қалай жазушы еді? Варп, варп. Қалай варп қандай еді? СРВ ма? СРВ, СРВ. Телепорт has been cancelled деген несі? Телепорт. Сен қозғалмай тұру керексің телепорт болатқанда. ТП деген команда жазсын сосын. Варп. СРВ. Пайде мен үйім бітті, жеге. Ей, мына қыз келеді. Келеді, қаш. Все, Ринат вернулся, короче. Моптап шығады екен ғой. Ана, флейстің үй сияқты. Қай жердесіңдер, ей? Мен айдаладамын. А, крипер! О, сойып жүр, жеги. Сойып жүр мына жақта. Сойып қаш сен, крипер жарып кетеді. Сойып таста, сойып таста, сойып. Сойып, соймаймын. Ей, қате әкеліп қой жұмыртқасын. Так, по идее, достар, мен любой версияда болса бола береді дегем. Жеги, мына жақта табылып жатыр маған. Так что менің үйім бітті, жеги. Так что сендер екеуің жарысып жатсыңдар енді. Мен айттым, любой үй бола береді. Жо, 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 ондай, ондай. Деген әңгіме жоқ па? Жо, жо, жо. Тек салу керек үй. Әйтеуір зомби кірмейтін зат салу керек қой, түн болғанда. Мен жаңа сала салатын едім ғой онда. Өтірік өтірік қылып. О, өздерің кінәлісіңдер ғой. Қойшы. Мен басында айттым ғой, любой үй дедім, жігіттер, сала берің дедім. Ой. Қалай зат қояды, ана фигняны қалай зат? Set home бір. Мен үйімді жоғалтып алдым ба уже? А, вот. Set home бір дейсің. Достар, қараңдар, чисто Майнкрафтқа бірінші рет кірген адамның үйі ғой мынау. Set home. Ей, зомби! Өлтіреді. Құры. Үш-ақ хп бар менде. Почти full head қой, почти. О! Мынанікін қара, Дейлендікі. Менікі де типа осындай, бірақ кішкентай да, просто 2 блоктық үсті жабылған. Мен особо андай париться еткен жоқпын, потому что мен сендерге айттым басында. Мен ән айтқым келмейді, сондықтан Ринат ән айтсын. Так, Ринаттың үйін почти full head болып қалды. Почти. Ринаттың үйін көріп қайтайық біз. Почти full head, почти. Не, өліп қал. Ринат тезірек бітір. ТП тастайық. Болдым мен, крышаны жабу қалды. Ринат ән айтуға дайындала бер. Ринат! Зомби келатыр. Зомби келатыр. Өлтір, ей, өлтір. Менде ешқандай инструмент жоқ, қолыңда бірден бер. Не? Болды. Не өлең айтамын бәрі? Өлең айта алмаймын. Сен оны айта аласың ба, айта алмайсың ба? Білмеймін ғой. Мен айтқым келмесе ше. Бізді қызықтырмайды ол. Ринат айту керексің. Айтқым келмесе ше. Ринат айту керексің. Артыңда тұр. Достар, мен басында ғана айтып кеткен болатын, үй не важно қандай болса да, бәрібір главный зомби кірмейтін үй салу керек. Ринат өзі пантоваться етіп жүрді, салмады, өзінен көрсін, так что. Салғанда салдым ғой мен негізі. Жоқ, есігі бар ма, айтшы, шыныңды айт. Есігі ма, жоқ. Болды онда. Қандай үй есіксіз болады, достар, айтыңдаршы. Дұрыс па, Ринат? Ол есіксіз үй, ол үңгір деп аталады, Ринат. Болды ғой, үңгір салып жатыр ғой. Үңгір бізге керек емес. Болды мен. Есік қой, есік қою керексің. Все, достар. Ринат өзі қазір әдемілеп өлең айтты. Бәләң, Әләң, бәләң. Әләк, әләк. Дейлиннің үйін қараңыздар, достар. Чисто бір зат тұр ғой. Менде хотя бы сундук бар еді. Хотя бітіре салайын мен. Хотя бітіре салайын, жеги. Давай, да, бітіртсе, бітіртсе. Так, Ринаттың әнін күтеміз қазір. Ринаттың әнін күтеміз. Мынаны қара, біреудің үйі бар екен әжде. Иә, біреу салып кеткен ғой. Егін салған ғой, атта. О, егінде мынау болып жатыр. Мә, зомби. Е, скелет. Е, сол жаман абайла. Менің 3 хпымды қалдырды сол. Мен бір хпымен үй салып жатырмын. Маған келесіңдер, жігіттер, бәлкім. Ну хотя қойыпты. Скелет атып жатыр. Бүйтесің, бека. Хоп. Хоп, хоп. Закопал ғой чисто. Е, астан шыққан дес. Гунгала! Өл, өл, өл. Все, өлді. Все. Ал, келіңдер, жігіттер, маған қарай. Қазір, қазір, қазір. Қабылда, қабылда. Мә, 4 минут күтесің деп тұр маған. Ринат, бич, ТП хере деді, менің никім жас. ТП хере. Ринаттан жерін қалды. Ринат! Так, бізде достар соңғы болып Ринат салды. Қалай қабылдайды? Бұл Ринат! Не? Вот. Не мынау? ТП хере деп менің никім жаза қойың. Мынау не? Не пәле мынау? Сен негің қандай? Дейлинго міне. Зато мобтар келе алмайды. Тесік тесік қой мынау. Тесік тесік. Болды ғой. Ішінде жатасың ғой. Короче, достар, бізде Ринат Ринат соңғы болып үйін салды, так что Ринат, давай сенің әніңді күтеміз. Не әнін айтамын мен? Білмеймін, бізді қызықтырмайды ғой. Ой, ана бір скелетті өліп жатсың да, бәрін өлтіріп тастаңызшы. Не ән айтамын мен? Білмеймін, бізді қызықтырмайды, Ринат. Давай, Ринат, аты жөнім болады. Төре қалай, төре деп. Соны айтайын ба? Тоқтай тұр. Авторский право бересің менің немнен. Самый обычный лоббиға келші, өліп қалғанда шығатын, не? Ұялттым мен видеодан ше? Ұялатын несі бар? Сен алдыңда камера түсіріп тұрған жоқ қой. Давай, Ринат, не тормози, сникерсни. Біз қазір керемет Нұр-Сұлтан қаласындамыз, дәл заттың алдында. Камераны маған қарат, бауырым. Қайдасың сен өз? Келдім. Келдің ба? Қане? Келдім, тура астыға. Салиов деген біреу жүр. Иә, все, все, все. Мынаны қараңыздар, бәйтеректің астында Ринат ән айтады. Давай, Ринат. Сахна сенікі. Келбетіне тамсанам, жұлдызбысың, аймысың. Хей! Бар сұлулықтан саған, қалықтаған аймысың. Салтанатты әнімен, арайлымын гүл бақты. Сүйдім сені жаныммен, шырындайсың дәл бәтті. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Иу, иу! Келмаралда елесін, жалтаңдаған көзінен, махаббаттың кемесін, араласам өзіммен, келбетіне тамсанам. Жұлдызбысың, аймысың, бар сұлулықтың саған, қалықтаған аймысың. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Болды, жетеді жігіттер. Болды ма? Жетеді, жетеді. Достар, енді көрдіңіздер, Ринаттың дауысы әдемі екен шынымен деді. Молодец, Ринат. Жігіт болып сөзінде тұрды, достар. Жеге Каспийға 500 кило ақша жіберіңдер, болды. Достар, келесі видеода Дейлиннің ән айтқанын қаласаңыздар, давайте осы видеоға максимально лайк басамыз, чтобы Дейлин орындай алмайтын челленджді қоямыз да, Дейлинді ән айтқызатын боламыз. Ал енді сіздермен болған мен Флэш, Дейлин және де Ринат. Арналарға тіркелуді ұмытпаймыз. Давайте!